сүйінбай атындағы нөмірі 143 қырық мектеп лицейдің мектепішілік жоспарына сәйкес мектеп лицейде ұстаз болу ұлы міндет атты тақырыпта тәлімгерлер айлығы басталды айлықтың басты мақсаты жас ерекшеліктерін ескере отырып жан жақты мәдениетті терең білімді жеке тұлғаны тәрбиелеу барысында жас мұғалімдерге жан жақты көмек көрсету айлық кезінде мектепте тәлімгер ұстаздар жас мамандарға көмек көрсету мақсатында ашық сабақтар шеберлік сабақтар тренингтер коучинг өткізеді осы орайда мектеп басшысы өмірбек ұлымен сұхбат барысында мектеп лицейде нөмірі елу жетінші бұйрық бойынша 2022-2023 оқу жылында бір 2023-2024 оқу жылдарында үш жас маман қабылданған, сол жас мамандардың мектеп өміріне бейімделуін ұйымдастыру мақсатында тәлімгерлер тағайындалғанын атап өтті ағылшын тілі пәнінің мұғалімі мырзақұл аружан талғатқызы тағайындалған тәлімгер ұстазы жамбулова жамал Ержумаевна математика пәнінің мұғалімі әріпжан бекзат берікұлы тағайындалған тәлімгер ұстазы сағындыкова айгүл Нұрғанатовна. математика пәнінің мұғалімі тойлыбаева сымбат қызы, тағайындалған тәлімгер ұстазы себдайырова газиза манаповна химия пәнінің мұғалімі пернебай ақерке қызы, тағайындалған тәлімгер ұстазы Бершинбекова ақерке Құрмангалиевна. химия пәнінің мұғалімі романова арайлым нұрғалиқызы тағайындалған тәлімгер ұстазы басқанбаева нұрбану Абдулда қыза. құрметті тәлімгер ұстаздар мен жас мамандар ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға дегендей әр шаңырақтың үміт күткен ол қыздары сіздердің білімдеріңіз бен біліктеріңізге жүгініп сеніп келеді ел ертеңі болып табылатын ұландардың бойына білім мен өнерді адамгершілік пен адалдықты туралық пен шыншылдықты рухани байлық пен ұлттық қасиеттерді сіңіріп оларды тұлғала азамат етіп қалыптастыруда сіздердің үлестеріңіз орасан зор сіздерге осы айлық барысында жұмыстарыңыздың сәтті болуына тілектестік білдіреміз